Черкестан сөйлейміз күн яқшы болсын байлы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Баслаймыз біздің замандастарымыз деп аталған радио беруімізді. Йортымыздың, мүлетіміздің сыйлы адамлер арасында қарас тұқымның елшілері аз туылар. Олардың көрімлі адамлері игун халқ ауында да бар. Асхатем Керуан қарасларының аулетлері, енлері, але женчерлері түрлі тармақларда өз атларын сыйман айтырып келеділер. Асхаттың ұлы Азамат Карасов ауылдың сыйлы ясы көнерін бірісі өз яшауын ауыл хозяйства тармағыман байланыстырып, әрекетлеген ерінде йоғары етімістерге етісіп келген. Мне был бизм республика мы змерикели ялады белгиленген, им узмизн берулер мизде биз халкымиздин сыйла йортумизга илимизге аулумизга халкымизга узлерин улуслерин кризкин адемлер ақында хабарлаймыз. Бүгүнгү мне бизм йолгусумизга азерлене келип мен тешкерип ойланып караганда сиз аулдасым боласыз мем. Сиздин айелиңиздин ар бир сақында айтпа болак. Бары айелдің елшілері өзлерін, үлісілерін тек біздің халқымызға тұл, республикамызға тұл, әлі қыралымызға да кіргіскен деп айтпа болақ. Ол ем Бобек Асхадович, белгілі айтуыла демымыз, біздің ем журналист, ем язушы, ем де фольклорші, икон байлыға сабалығын қалдырған, ем де Ахмет Асхадович, ем де Ильяс Асхадович, Айсе Асхадовна десен, ол да бірінші, ту дүртінші оқытушылардың құрылтайының қатынасқан сыйлы оқытушымыз. Барыңыз де, сіз өзіңіздің орындасыз, тудықларыңыз да жиенлер, жиеншерлер, Алла шүкір, бүгін өз жолдарында келеділер. Сонымен байланысты, әлбетте сол зат ол әйелден, атадан, анадан, ясы көнерден келген. Әйеліңіз ақында айтсаңыз екен, міне өзіңіздің өскен туған әйеліңіз ақында. Алимат, сен әру сұрау бердің маған. Біз обыкновенный бір крестьянский семьямыз, көтірімізде рабочий крестьянский әйелден шыққамыз көтірімізде. Менің марам колхозница болып қылаткен, овощеводческий бригадада, растениеводствода, прополка, зат, қыспоса сақманшица болып баратанды, атам чабан еді. Әйелімізде 12 бала туған бізде, 12 баладан біз алтау қағамыз, алтау өліп, ұзаманда да медицинада, видимо, бек осал болған іші. Балады затты құлықта, елден келетір сарбадың үстінде, үйді, евиялар, затлар сөйтіп, тава таныды балады. Ал мына де родильный икон, нелер, отделенелер, затлар болған жоқ. Сонан сөйіп, сөйлі, Аллаға шүкір, көтір затты, ару түзөлү дентте, ну көп зат ентте этилмеге керек. Көп зат бар затларымызды жойдук государствада. Бираз адасып кететен жолдарыбыз да болгон, сөйлө со адаскан жолдон чыгып туура жолго чыкпак керек биз. Биз белгилүү көн государствабыз. Россиянын территориясы 17 422 000 квадратный километр, понимаете? Бізден соң Канада бар, 4 миллион. Онан соң Америка, Китай, Бразилия, Индия. Но біз белгі көн құралымыз. Біздің құралымызға, біздің населениедің саны бек аз. Сөйле, 145 миллион бек аз. Біз по плотности населения почти пустыняда дандаймыз. Бізге минимум керек 500 000 населения на икон территорияда хватить этого, охранять этого, развивать этого. Сонан себеп, мына тысқаралар көтерісті көзлерін, мына біздің байлығымызға, территориямызға көз салалар көтерісті. Наңғарта, ана бір түнекөй халқына тақыл территория тысылап тұрады. Даже Олбрайтты айтты, өзінің өступлениесінде. Нау несправедливый, ана тақыл за байлық, ана кішкенекей население, тиедін ау, неправильный деп, сонды затларды салады. Сонан себеп, бізге қысқа яқылар қайтямын.
көп таппарек, көп қысқаяқыларда бала тапқан, біраз азайтқанлар, көп бала таппарек. Соға елдің үстінің айтамын, со алты бала болып туғамыз, үйкөніміз біздің Баубек, ол көп тауып, анам бала өліп, неткенесің, нау біраз нетіп, қағанасың Баубек болсын деп, сонан сөп, атаныр Баубекті. Баубектен соң, менім Аданасым Ильяс, Ильястан соң Айсе, Айседен соң Нашқо, Нашқо деген айтатады да, бұқыда аты Қылышқан, Ахмет и мен кішкей, кенже апай болып туғаман. Мені анам тапқан, 49 ясында тапқан мен. Бек кеш тапқан. Қарасларының иконері Асхаттыңылы Баубек Карасов республиканың үрленуіне, білімлендіру тармағының янлануына, ноғай журналистикасының түзілуіне ноғай үлістін кіргіскенлерінің бірісі. Ауыр үйікті иніне тағып, ол мүлетіміздің әлігі яшауын игілендіре үшін сондай болып, шаң басып қалған тарихтың бетілерін ярық дүнияға шығарар үшін көп қолық өткен. Сол рабочий крестьянский хайерден все-таки почти культурамызда образование алдық. Баубек қауадан соң ол біраз несі, мына ауылдың қауадан кеткенде соң учительдер жоқ болып, көп әдемдер өліп, учительдер де жоқ. Басқа регионлардан келіп, орыс учительдер біздің үйде де тұратан еді бір. Алла Михайловна деп та байы физкультурады беретін, өзі русский языкты беретін, бізді үйімізді квартир. Біз саулайымыз бір бешке көшіп, соға бір квартирді беріп, екі пешлі үйді, со екі өне беріп тұрғамыз. Сонда уважение деген көн. Оларға ас асып ағам, заетіп, әзірлеп. Кенеді со біз масыларға да, затларға да, со орыс адамын үйренуділер, мұнда көп тұрдылар бар. Баубек со учитель был на шахарда, по-моему, со шахарда или черкесте, бір курслар ашылылар, онда көп бардылар. Али Апасович Казанлиев, менім Аданасым Баубек, тағда Хасан Науманович деп бар еді. Сол ясылардың ішінен біраз оқымыслы нелерді жиып, оқытып, орды бірімен сонда учитель еткендер. Баубек екі школда ол өте тәне Шабазауын школында, и біз мұна сөйлеуіна школада, біз мұна восьмилетка дейтәне қалымыз, он начальный школа сөйлеу, спортивный зал болған ол. Екі арада яяу үйретәне дейтәне ділі. Шабазауын мұнда да урокқа етіспе, сөйлеуін дей автобус, асфальт, зат, бұған ел яяу Шабазауын мұнда келіп. Сөйт құлы өткен, сонан соң ол язбасы үйетәне дөз. Любой зат язбаға, ол ятлауларды ол язған, бір кішкей новеллаларды язатан еді. Районда типография бар еді, районный газета бар еді алын. Иконхалский район еді алын, Иконхалский районды, районный газета да. Онда редактор Матакаев Келемет Мазанович деп, ол редактор еді, ау сонда журналист болып, сонда сөр газета да ол отыртан еді. Сонан соң уже советский власт уже қауап туғанан соң өкіліпейсі уже подъем балып басланан соң науын. Біздің ауылда, вообще, мына біздің тоқтамызда академический высший образование первый болып алған Булгаров Қылышкерей Алимович. Оқытылған Саратовский высший партийный школады. Прямо очно ол. С отличием туған ол бек ғраматный әдеме дейсің. Кеткен сөйлі. Ол даже біздің Баубекке памат етті, онда устраиваться етпе Саратовский высший партийный школа журналистика отделениесіне. Су журналистикады құтылып келінен соң, Баубекті еберділер редактор газеты Приградненский районда, Приградненский районный газетада сонда редактор ол құлғытты Баубек. Онда көлем құлғытты ол. Орыс газеті да, көлем ұлғытты бір
6-7 ел олып кемер орнан сон. Мында бізім областы Ленин елді газетамыз бар еді. У меня и контузм, син газета дикшкина кида, экстренесмен якел. Он да редактор это Джанибеков, со Энвер, Абдулхамидович Улзол. Сонда Баубек, сонда Кошты, не волп, сонда заместитель волп Кошты, сонда Коби Улот, таши пока. Он с нами пенсия кеткенен сон Баубек, сонда редактор волп қалды Баубек где-то бір. Ермек ел, сонда Лот. И он сын көп күшін салды мына газетады икон өтпеге. Эдесен, ана Қарашай газеталарды икон болып шығатан еді, шеркешлерін газетасы икон болып шығатан, бізге бір кішкене кей болып шығатан еді. Науы бік көп алысты озатпан. Неге Астраханға барып, сонда коллективлерді жиып, жиын етіп, бізді на газета подписываться етейік, біз аше, біз на газетады даляқ, біз не деп, сонда сонда қағытлар жиып, Дагестанға барып, Дагестанда да сонда жиынлар провайд етіп, коллективлерді, сақозларда, ауылларда, сорын протоколларына келіп, соқағытларды солай жиып, соғырдан да представителерді алып барып, Москваға, мынау көріс, мынау құр, ноғай олай да, 13 мың адам туысына тақыл, солай ноғай бұйды, бізім газетада оқиық, читателер бізді көлем болақ деп ошын, сона басына бат әтпе, көп барды ол Москва, бір он кере барды, ну, все таки добился, сонан сон, ен жолы күн болып, шығып баслады, сүйет әнеді яшауды. Ертегілерді тақпақылар жима сүйет әнеді. Со жерге барса бір командировка, ауылға, затқа, қайдам жерім, хозяйстваларға. Сон ерде сөйлес көрін арасында бір ши, эссе бір әрі тақпақты сон, тұқты, енді бір айтыш сөйлерім, деп язу алып соны. Озатларман ол бір 40 ел жиды оны, сөйлер, 40 ел жиды, оны систематизировать етіп, зайтып. Соңында мына өзі сау заманда шығара алмадық, біз оның соңында шықты оның несі. Ақыл-ақылын үйріктіп нелерді. Екінші данасым Ильяс қазекесі орыс өдін, Нина деп Ставропольдан. Ол агроном еді. Ставропольда оқыған заманда соңынан бірге әйел құрағанлар екеуі. Мында МТС-ті құлғыттілер Нина Саулы яшауын агроном химик болып құлғыты таныды. Пенсия шыққыз соғылық бан түлкіз анимасты. Нару специалист еді бек ружы құлғым біле таны. А менім қырдашым Ильяс көп елерді от, оны бастып кейіне инеге берілер. Черкески МТС-лер деп барады машина тракторный станциялар алын. Сауай техникады соғыр обеспечивады еті тәрінді колхозлар, сақозлар техникамен. Сонда құлғытты ол. Завмастерской ол құлғытты. Онан соң ол көшті уже біздің сақозымызға. Мында құлғытты, завмастерской ол құлғытты, главный инженер ол өтті. Плага сақозда дәтті, главный инженер, баткорн базада дәтті. Айсе өзі бастенді черкески Неді педагогический неді құтылған, техникум дейті әнеді алын, білмеме, соңында училище олды, педучилище, педагогический техникум дейті әнеді неген айтылған, білмеме, со техникумды құтылып, соңнан средний образование алып, оннан сол сразу Ставрополь, Ставропольский педагогический институт құтылып, сауыла ешіғым, мында біз мағылда, біздің школада, менді құтылған русский язык, литература, предметлерді береді әнеді. Ахмет Карасов ятқан ері енетлі болсын, техникалық үлімлерінің кандидаты өзінің яшауын электромеханикамен байланыстырған. Киевтегі юғары оқу отан бітіргенен соң, Ахмет Асхадович Москвадағы Бауман атлы оқу отана түсіп, онда өзінің кандидатлық құлығын яқлады. Оның үзлеу ісілері үлімлік дүниясында икон орын тапқанлар. Өз сұлыбын 30 жылдың бойында Қараша Шеркеш технологиялық академиясының студенттеріне беріп келген. Ама әлі яз заманда ол яшауын басқа затпа байланыстырмаға мұрат еткен болған деп ескерерлер туғанлары.
бик талантливый адамды мен мақтап айтпаймын, не десең, ол спорттан, заттан, қайдан білейм, оқудан, өзінің лепит етіп онсын, нелер етіп басылады ол, мынау сарбалшықтан адамдардың басыларын, атлар, животнылар, қайдан білейм, сондай заттар маған деп, ну, ауылда ондай көн музыка, художественный уроклар, ондай специалист, откуда у него появилось все это, білмеймін, қайдып, өзім сүйеді әне дене сөйтіп. Бек көп заттар еді, рисават етпеге, сүйеді әне де. Ол құтылды школына не 10 летке, 11 лет, не дады қабілге, мұнда 8 летке дауылды. А неге адыға білге барата әнеділер сонда құтылма. Сондан құтылып, армия кетті, армиядан соң түсті Новочеркасский мелиорация, сол какой-то мода болып шықты сойылларда, мелиорация, ирригация деп специалистлер әзірлейтәрді. Ау сонда барып, Новочеркасский сонда армияда құтылғаннан соң келіп, сонда түсті де, онан қарадым, маған шылты нау ярамайды, нау сельскі қайжайтыны жаттып, саулай документлерін алып, өз армиядан келген со военный формасыма затыман кетіп, Киевский политехнический институтқа түсті сонда. Сварочное дело, производство деп сонда, сварка, институт имени Патона сонда. Соны құтылды ол, ару құтылып, онан соң мына неле, завод холодильное машиностроение, сонда конструкторское бюро закуп лотты. Вот он одан соң, и он призывает этилер как специалиста, мына ракетный олқа шақырдылар, ракетный. Сонда военный, неде конструкторское бюро да служит это военный, неде. Иркутский областы бряхлар, сояхлардайды. Сонан соң ол защитсетті Бауманский училищеде плазменная физикадан защитсетті, кандидат технических наук алды. Он даже көп разработкалары мұны сөйледі, ну, секретный производство-то военный, неде, мұны ракеталарын, головкаларын затын, плазменный напыление, недесен. Қарасыларының әйеліндегі бар балалар да яшауларында өз орын тапқанлар. Азамат Карасовтың алдында көрім болып, оның аданасылар тұрдылар. Өзінің яшау елі өтіп, Карасылардың ясы Азамат құрушыдың елін сайлады. Бұй елда ұл етімістерге етісі әрекетледі. Білмеймен қайдан, мен өзімді ясы маңнан берді. Мұны ағашпан, затпан, алыспан сүйет әрімден. Мұны техникум ашылған заманда Черкесікке. Сонда ясылар кетті көтірімізді саулай 8-й класты. Сонсын районға кетіп тәніктеріміз, документлерімізді алып, сонда бердік. Бұлайда Мұрат, Толик, Тахир, ол азат болып саулаймызда. Сонда экзаменлер береміз, үш предметтен бергеміз. Анда неткенлерді, атсеват еткенлерді айырып барақты. Қараймын, мен списым атсеват етілгендерден жоқ. Тағы да кіріп сұрасам, нағи заманда экзаменге келесің. Нағи заманда экзаменге келесің. Беріп құтылғаман ендігісі, яслар тенгілерім, адыға білге ұжы школы, анда берелер документлер, продолжат етпе оқуды. Мен 8-ші бластансым. Сон бар, қой документлерімді алып, мен де районға берейім деп тұрсам. Сол күндерде уже барып алаяқ болып та тұрым. Сол почтальон қағыта келді ма. Сол не. Вы поступили техникума, нағи заманда оқуға. Шақырайын. Мен оқуда онда техник-строитель ойлақ зат деп те білмеймін де. Плотник ойлақ болып барамын, плотник. Столер, сонды мұна есік тезірі зат ясамады, сонды затларды интересім бар еді сағышты. Дажанды оқып барыды, қашы оқып басладық, сонда раз-раз ачаравады сеттімді, науыз шоты деревянный затлардан бір шейді бермейдің арына, ма,
Ну, ағамды Баубекті подсказывать, сен қонет, қой, нау, ару. Онан сон институтқа да түсерсіңіз айтарсын. Ал бек ару специалистың сөйлесі строителер бек керек. Саулай қыралда стройкалар барады, күтірелді бастырелдің ой специалистлер ең. Ну, соны қалым, құтылдыңден. Сүйлігі заманда Саулай дүнияға белгілі республикамыздың ерасықлы ері Курур Дамбайдың өрленуіне біздің бауырдасымыз Азамат Карасовта өз өлісін кіргізген. Канат йолларын ярастыруда, беркітпелерді ерлестіруде біргесе құлықлар бардырған. Дамбайда әсілеген елар ақында ол бұнды икон елулықпан ескереді. Бұрыттым мен Дамбайда ПМК 58 деп. Барады кавмен курорт стройдың, сонда мен құлығытын геодезист болып. Бір ел, онын сон мені көшірділер участыққа мастер етіп. Онын сон біраз құлығытым, онын сон мен начальник участық еттілер сонда. ПМК-да, ПМК 58-де. Мен онда көп объектлер неткеменен, она канатный ел маятниковый ел дейтанды, Нижний станциядан верхний Муса Читараға разбивка мен өзметкемен. Мен сон сөйлеуінді инструменттерде ел, оптический приборлар. Лыжи хранилиш нижний станциясын, верхний станциядан арасында екі опора соларды да. Онсын неден Поляна Лейден Мусаға парна кресінік неде канатны елларды разбивка еткемен онда. Сөйлі Крокус, Дамбай гостиница да стройкада лодки мен. Ну, көбінде кабельный линияларды, коммуникацияларды, Дамбайдын. Бек көп лодки мен, шу лодки мен. Дамбайский поляны зад бос еді саулай, мен сөйлі полностью застроенный бұтыр. Онда пиктовый мыстеп строителерін бір дөрт үй тұратан еді. Она для рабочих, в общем, звони, да, не сотрудники, затлама. Он дом любит застроенный тур. Дамбайдан соң Азамат Карасов туған еріне қайтып, ауыл хозяйства тармағында құлғытып баслайды. Икон халқ атлы совхоз заманында юртымыздың икон хозяйствалың бірісі болып саналған. Мұнда егіншілікпен біргесіне оның санда бидай, арпа, күнайлан, соң секер, шулдыр, малшылық, қойшылық тармақларды өрнімен болғанлар. Сол тармақларды көтеруде, елға салуда көплеген ердестер әрекет шеккенлер. Мен как молодой комсомольский работник, политпросвещение, Ставрополь, Варганзамады Ставрополь, мы бірге. То политпросвещение, да, алдында не тұрады вывескалар. Осы, мен икон халский совхоз. Қарасан, отделение высокой культуры земледелия, деп Ставропольский карайда, Исмаил Халилович отделение, сонда тұрады, пан доска показатель. Азамат Карасов бүгінгі күнде сыйлытын шайуда өзінің ян қосағыман біргесіне ол үш әулетті өстірді. Барсынды еғары білімлерді берді. Марқалылары Солтан ұшқы сілер службасының ветераны. Аслан кеспісі бойынша юрист. Қызлары Нурета педагог. Яңларда педагогикалық үлмелерінің кандидаты деген атты яқлады. Азаматпан Линадың бар әулетлері әйелі, бала, шағалы, яшауда орнасқан адамдар. Бүгінгі күнде ясыйкон өзін насыплы адам деп санайды. Сол насыптен Алла қайырмасын. Бәлі, елдастар, соныман біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Яқшылық тапқалыңыз.